Баршаңызға қайырлы күн! Менің есімім Марат Диана, МИЭЗ университетінің студентімін. Абай Құнанбайұлының 180 жылдық мерейтойына орай Абай шығармашылығынан «Құлақтан кіріп бойды алар» туындысын мәнерлеп оқитын боламын. Құлақтан кіріп бойды алар, жақсы ән мен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып. Көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді түргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар ғып жүргізер. Есіткендей болады құлағым ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағы қуларға. Есімім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма?